14 жаска толган балаларга арналган. Ай ортак, күн ортак, жақсы ортак. Бекке шықсаң көзің ашылады, жақсымен тілдессең көңілің ашылады. Бұл дана қазақтың қағидасы. Қадірлі көрермен, бізбен бүгін емен жарқын әңгіме айтатын мейманымыз белгілі саясаткер, қоғам қайраткері Дос Көшім Мырза. Дос Қалмаханұлы, елге қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жалпы бізбен емен жарқын әңгіме айтуға бүкпесіз сырмен бөлісуге дайынсыз ба? Әрине. Біз сұлу сырды сіздің туған өлкеңіз деп бағамдаймыз. Әйткенмен мынау ресми деректерге сүйенген көпшілік сізді оңтүстік Қазақстан облысының президенті деп пікір айтып қалады, әлде бұл тұрғыда талас жүрді. Мен өткен жолы әлеуметтік желіде сіз жайында бағамдағанымда бір кісі ол Шымкенттің тумасы деп маған қарсы шықты. Сіздің өзіңіздің ішкі толғанысыңыз не дейді? Жоқ, негізінен Арыста туғаным рас, оңтүстік Қазақстан облысындағы. Бірақ бір жас кезімде ма, бір жастан асқанда ма Қызылордаға көшіп келгенбіз. Сонымен барлық не дейміз, ес білгелі өміріміз осы Қызылордада өтті. Сондықтан мен өзім қызылордалықпын деп атаймын. Сырдың перзентімін деп өзіңіз санап бағалап жүресіз, иә? Балалық кезең осы әрбір адамның өміріндегі ең бір алғаусыз, риясыз, мөлдір кезең ғой. Енді осы жерде сауал қойғым келіп отыр. Бала дос, бала кезінде қандай еді, нені армандаушы еді? Мен балалық кезімде саяхатшы болғанды армандадым. Жалпы менде сол әлі романтика қалған болу керек. Әр уақытта мен далаға тартып тұрады. Сондықтан шындығында да саяхатшылық өмір маған ұнайтын тұғын. Мүмкін ол арманыма жеткенде шығар, бірақ сол күйі саяхатшы болып кеткен жоқпын. Бірақ әр уақыттарда мен далаға шығып, басқа елдерді көріп, Қазақстанның барлық жерін көріп, сол түздің адамында. Бала күнгі армандардың бір шамасына бәлкім жетіп те үлгердіңіз, өйткені өзіңіз айтқандай түзді де, шөлді де, даланы да. Енді адам өмірге туғаннан кейін адам өзінің мақсатына жетуге тырысады ғой. Себебі балалық кездегі бір ойың одан үлкейгеннен кейін барып басқа жаққа бұрылып кету деген мүмкін біреуде болатын шығар, бірақ мен сол армандарым бәріне жеткім келді. Шамам келгенше. Бір сұхбаттарыңызды оқып отырсам, сонау бала күніңізде бірінші сыныпта жүргенде 500 бетті түгесетін кітаптарды оқып тастаған екен, сөлгерген екенсіз. Одан кейін мектеп қабырғасына түсті, бастауыш сыныпта әлем әдебиетіне, орыс классикасына дейін қоя бастапсыз. Енді осы турасын әскем айтып өттіңізші. Бұл кітапқа деген құмарлық, ынтызарлық. Біздің үйде негізінен бәріміз кітап құмар болды, оның шешемнен, шындығында анам өте кітап жақсы көретін тұғын. Былай үйдің ішінде де біріміз әңгімелескен уақыттарда классикалық кейбір не дейміз үзінділер айтып бірімізді біріміз әзілдеп қалжыңдап отырамыз да, басқа азаматтар оны түсінбейді да. Бұл не мәселе? Оны оқыған, сол романды оқыған, не болмаса сол шығарманы оқыған біздер түсінеміз. Бесеуміз де, әкеміз де, үш баламыз бәріміз. Содан кейін барып олардың не дейміз ес біліп олар кітап оқи бастағаннан кейін барып айтатын әңгімелері кітап туралы. Ана жерден мысық Сырдариядан жүзіп өтті, мына жерде Бату хан бүйдеді дейді. Мен қызығып отырамын жаңағы, аузыма сілекейім құрып, неге мен соны білмеймін? Бұлардың айтып жатқан әңгімесі, ол қандай тамаша қызық дүние, соны қашан оқығым келеді деп. Сосын сол уақытта ұмытпасам, Қазақстан әйелдері мен мәдениет және тұрмыста ма апа оқып берші дейтін рубрика бар тұғын. Соны мен апа оқып берішін ғана білемін, өйткені ол жерде сурет бар. Иә. Соны алып апама барамын да, апа мені көрдің бе, мына жерде апа оқып берші деген, оқып берші, оқып берші деп. Соны мен мазасын бермей жүрдік. Сонымен бірінші сыныпқа барып, әріп танығаннан кейін барып, мен жаңағылардың оқыған кітаптарын оқи бастадым. Олар үлкен үлкен кітаптар, классикалық дүниелер, түсініп кеттік. Сол арқылы мен әлемді түсінген шығармын, тарихты білетін шығармын, дүниені білетін шығармын, бір мінез қалыптастырған шығармын. Сондықтан әдебиет негізінен бізді тәрбиелеген бір үлкен құрал болды. Жалпы әрбір адамның осына өмірде өзіндік бір миссиясы болады екен.
бәлкім оны біреулер оғыны білгереді, бәлкім біреулер бағымдамай ғұмыр кешеді. Сіз өзіңіздің миссияңызды қалай ұғынасыз? Адам өмірге келгеннен кейін негізінен бір өзінің ұлтына, халқына, еліне деген бір алаңдаушылық болу керек те, біз қалай өмір сүріп жатырмыз, біздің қоғамымыз әділетті ма, біздің ұлтымыз қандай деңгейде, неліктен, неге. Сондықтан біздің алдымызда сол миссия деген сияқты қарапайым сұрақтар тұрды да. Ол енді 80 жылдар енді аз адам болып енді не дейміз жігіт болып қалған уақыттарда сондай сұрақтар біздің алдымызда қалыптасқанда сондай сұрақтар тұрды. Неліктен бәрі жерде орысша сөйлейді, біздің қазақша сөзіміз сөз емес пе, тіл емес пе деген сияқты сұрақтар. Біздің миссиямыз шындығында өте бір қызық заманға келіп қалды. Кейде сол заманның өзі адамдарды басқаша жасайды. Тыныш заманның адамдары болбырлау келеді. Аласапыран заманының адамдары сәтпел қайсарлау келеді. Сондықтан мүмкін бізге заманның өзі осындай жолға кеп салған шығар. Қоғамдық саяси жұмысқа көбірек басымызды бұрып кеткеніміз. Сонау 88 жылдар республикамызда алғашқылардың бірі болып ана тілі қоғамын құрдыңыздар. Бұл енді сол кезеңдегі сіздердің тілге деген бір жанашырлық алаңдаушылықтың айқын қадамы іспеттесе. Әйткенмен сол тіл мәселесі әлі күнге қоғамда өзектілігін жоймай отыр. Сіз бұл тұрғыда қандай ой айтасыз? Бұның объективті себебі бар, субъективті себебі бар. Объективті себебі барлық 15 республиканың ішіндегі орыстанып кеткен, орыс тіліне еніп кеткен республикасы біздікі болды. Бұл демографиялық жағдай болсын, жаңа тың игерушілердегі миллиондаған орыс тілді азаматтардың келуі болсын, бұл оның алдында қырылып қалуымыз болсын, ашаршылықта ол объективті себебі арқылы шындығында біз өзімізді Грузиямен, тіптен болса жаңағы Балтық елдерімен, тіптен болса Украинамен салыстыру өте қиын. Бізге өтіп кетті бұл ауру, меңдеп кетті. Сондықтан бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, біздің өзіміздің бір бойкүйезділігіміз, біздің бейсаясатшылдығымыз, біздің жаңағы босбелбеулігіміз, енжарлығымыз, біреуіміз шықсақ, екіншіміз онда тұрған не бар деп айтатынымыз, бізді жаңағы бір сын сағатта тоқтатып тастады қоғамда. Оның бір топ адамдар ғана мүмкін, бір топ қоғамның бөлігі ғана түсініп, жаңағы жанайқайға салып жатыр, ал басқалар мен ойымша әлі де түсіне қойған жоқ сияқты. Бәрінен өзіміз кінәліміз және өзіміздің қолымызда осы мәселенің бәрі. Егер қазір 70%-дан асып кеткен қазақтар барлығы тек қана қазақ тілінде сөйлеп, қазақ тілінде жазса, үш айдан кейін бәрі де қазақша болады. Бірақ сол 70% қазақтың бәрі жаңағы істемейді, қазақ тілін біле отырып істемейді. 2005 жылы ұлт тағдыры қоғамдық бірлестігін құрдыңыз, бүгінгі таңға дейін сол жетекшілік етіп келе жатсыз, аталмыш ұйымға. Енді білеміз, байырқалы бастамалардың басы-қасында жүрсіздер. Әйткенмен, бүгінгі таңдағы мақсат мұраттарыңыз қаншалықты елмен етене? Қандай нәтижелестердің қозғаушысы болып? Біз алғашқы 5-6 жылдан кейін барып, бір нәрсеге келістік, жасаған жұмыстарымызды халыққа айтпаймыз, көрсетпейміз, жарияламаймыз. Өйткені ол өзіміздің жұмысымыз, еңбегіміз, да оны айтудың да жарияланудың қажет жоқ деп. Екінші мәселе, ұлт тағдырының негізгі бағыты ұлттық бағыт қой, енді ұлттың мәселесі. Бірақ онымен қоса жаңағы менің өзім саяси бағытым, тағы басқа, бұл демократияның бағыты. Қазір біздер мысалы сол ұлт тағдырының негізінде мүмкін жаңа Қазақстан форумы дегенді біз бастадық осыдан бір жыл бұрын. Бұл жерде ұлттық бағыт та бар, онымен қоса демократиялық бағыт та бар. Қысқасы, қоғам алдымызға қандай бір сұрақ қояды, сол сұрақты шешу үшін әрине бізді соған байланысты өзгеруіміз керек. Карл Марксың тамаша сөзі бар, егер жағдай 24 сағаттың ішінде өзгерсе, тактиканда 24 сағат өзгерту керек деген. Сондықтан қазір ұлттық мәселені қалдырмай ұстап отырып, қоғамды өзгерту, әділетті қоғам құру. Түсінікті, енді осы біздің ұлы Абайдың біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос деп кеткен өсиет қағидасына біз әлі де болса адалдық таныта алмай келе жатырмыз. Бәлкім сіз бен біз айтып отырған қоғамдағы қандай да бір түйткілді тұстар осына ұстанымнан жырақ кеткендігіміздің айғағы болар, қалай ойлайсыз? Егер халықта рух айрылса, жаңағы айтқан не дейді, бірін бірі дос көру түгіл, бірінің бірін жаңағы кемшілігін арыз жазып, бірін бірі итеріп, бірімен бірі жаңағы қастасып, бәсекелесіп жатқан халық. Бірақ сын сағатта осы мәселе өзгеру керек та. Халық білу керек өзінің үстіне төніп келе жатқан қауіпті. Мемлекеттен айырылып қалу, тәуелсіздігімізден айырылып қалу қаупі. Әрине, жаңағы Абай айтпақшы, бірімізді біріміз дос деп айта алмаймыз. Бірігу дегені ғой, бірігу. Осы жолында бірігу. Ол өкінішке орай әзір ондай деңгейге жете қойған жоқпыз. Деңгейге жете қойған жоқпыз деп отырсыз. Әр қазақ менің жалғызым деп күн кешу үшін бізге не қажет? Кім бізге бөгет бұл тұрған? Жаңағы айтқан екі нәрсе керек: рух пен намыс.
осы екі нәрсе болса, сонда әр қазақ мен жалғызым деген сонда шығады. Жалпы осы сіздің батыл да белсенді бастамаларыңыз, демократиялық осындай бір көзқарастарыңызды нәтижесі болар, бәлкім соны бағалаған болар. Мынау ақштың құрама штаты сізге жалпы сонда 94-ші жылы Техастың құрметті азаматы деген атақты беріп үлгерді, Техас штатының. Қарап отырсаңыз, Қызылорданың немесе Астананың емес, Техас штатының құрметті азаматы атанып үлгердіңіз. Қандай ой тиесі осыған қатысты? Ол былай да, ең қызығы, бұл менің таза демократиялық бағыттағы еңбегім үшін. Мен осы уақытқа дейін 7 кітапшалар жаздым. Бәрі де демократияны үйрету қазаққа. Ең үлкен жазған еңбегім бұл мектептерге арнап, демократия негіздеріне кіріспе деген оқулық жаздым. Соны осы оңтүстік, Қызылорда, тағы басқа жақтағы көптеген мектептерде факультативтік курс есебінде енгізіп, соны оқыған адамдармен мен қазір кездесем, өткен жолы Қобда ауданы, Ақтөбедегі соның әкімі айтады, досаға, мен сіздің көп кітабыңызбен оқығанбыз, демократия негіздеріне кіріспе деген. Сол демократияны қазақ тілінде түсіндіретін, енді сол уақытта жалғыз адам мен болған шығармын 90 жылдың басында. Және оны, ой, мына американ демократиясы сол ұяла ғой емес, қазақтың өзінде бүкіл өмірі демократия. Әділдік халықтың қол астындағы билік, халықтың бақылауындағы билік, халық сайлаған билік. Осылардың бәрі бізде де бар. Барлық демократия. Жергілікті өзін өзі басқару біздің бүкіл ауылдарда болған. Бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ дейді. Бұл свобода слова деген жаңа құқымыз. Қанға да биге де айта білді. Осылардың бәрі бар. Мен соны араластырып, қазақтың демократиясымен бірге бердім де. Соны жаңағы біз Америкаға шақырған уақыттарда сол еңбегім үшін жаңағы Техас штатында құрметті атап беріп отырғаны. Өзіңізді перзенттік парыз бен қарыз деген ұғымдардың еншісінде жүрмін деп бағамдайсыз ба? Жалпы өзіңіз айтып отырсыз, енді Америка сізді бағалап жатыр, иә, осы көзқарастарыңызды. Біздің туған ел қаншалықты осының қадірлей алып отыр, және сіз өзіңіз қалай ұғынасыз? Былай көремін де мен. Кейде жаңағы машинам бұзылып қалып, автобусқа мінемін, түсейін десем, жаңағы ақша беремін ғой, енді билет алайын деп, сөйтсем, жоқ, ойбай, сіз үлкен адамсыз ғой, халық үшін жүрген, алмаймын ақша дейді. Бар, көшірмей жасайды бір деме, қағазым көшірмесе ақша берейін десем, жоқ, сіз дос көшімсіз ғой дейді. Машинамды қойып ақша берейін десем, баяғыда авто не жоқ қой жаңағы. Бәрі де адамдар жүретін еді ғой, қызыл байлап алып, солар айтады, жоқ, сіз дос көшімсіз ақша алмайды. Сосын мен күлемін әйеліме кеп, баяғыда гособеспечение деген бар тұғын, үлкен басшылардың бәрін үкімет. Менің атым нарабеспечение, мен халық бәрін деп. Халықтың бір өкілі болып тұрсыз. Иә, кейде мынау неде базарда жүрсем, біреулер айқайлайды, ойбай, сіз дос көшімсіз бе, мынау сізге менің көйлегім берген, мынау белбеуім берген деген сияқты. Сосын көшеде жүрген уақыттарда адамдар амандасады, қасымдағы немерем сұрайды, бұл сіздің досыңыз ба дейді. Сізді бәрі қайдан таниды, иә? Жоқ дейді, менің. Неге ол сізбен амандасады? Сіз танымайсыз. Мен айтамын, мен танымаймын, ол мені таниды. Неге сіз таниды? Мен айтамын, мен бір жаңағы осы халқымызға, қоғамымызға жаңағы бір жақсылық жасайын ба деп жүретін десем, сіз жақсылық жасаған деген қолыңды ала ма? Иә, қысқасы осы менің нем, жаңағы не дейді, бағам өзім үшін, жаңағы өзім көңіліме бір халықтың ықыласын сезініп жүресіз. Иә, соны сеземін. Жаңағы менімен амандасқан адамдарға айтамын, рахмет сіздерге, осы сендердің бір айтқан жылы сөздеріңіз, досеке өткен жолы жақсы айттыңыз, әйтпесе досеке сіз айтқаныңыз қолдаймын деген уақытта мен айтамын, сіздердің осы маған берген ең үлкен сыйлықтарыңыз осы. Себебі мен түсінемін, демек халыққа жаңағы біздің жасап жатқан іс әрекетіміз, жұмысымыз, мақсатымыз, идеямыз келеді екен, жағады екен деген, одан артық ешқандай не дейді жаңағы награданың, ешқандай жаңағы алтынның, күмістің қажеті жоқ. Халықтың өз ұлына айналғаныңызды әр күн сайын сезіп жүресіз, бұның өзі ұғынғанға үлкен бақыт. Бірақ енді мемлекет те беріп тұрады. Кейбіреулер айтады ғой, мысалы Мұхтар Шаханов ағамыз айтады, мен үкіметтен орден алмаймын деп. Менің ең бірінші алған нем жаңағы шөлден жаяу кесіп өткенім үшін Асқар Қонаевтың қолынан грамота алдым. Қарақұм шөлін ең ыстық кезде кесіп өтті. 3 жылдан кейін біз Арал мен Күстің арасын кесіп өттік жаяу. Сол жерде құрмет орден болғанда ДАСАФтың белгісін берді. Құрмет белгісі. Құрмет белгісі. Оны мен қуана-қуана жаңағы мақтанып бәріне көрсетемін, міне мен шөлден өттім деп. 2005 жылы Қазақстанға еңбек сіңген қайраткерлер атағын берді. Тіл жанашыры деген. Мен бұлардың бәріне айтамын, иә, мен Қазақстанға еңбегім сіңді ау деймін. Тіл жанашыры ма? Иә, мен тілге байланысты шамам келгенше бірдеме жасауға тырыстым. Мысалы былтырдың өзінде маған ұлт қайраткер деген төсбелгі берді. Бір ұйымдар, тағы бір ұйымдар алаштың ізбасары дегенді берді. Ол бүкіл халықтық неге дауысқа салыпты, соның ішінен беріпті. Жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, экспедиция турасында.
экспедиция сонау шөл даланы кезіп, мына өзіңіздің ұлттық намысыңызбен неге сол экспедиция құрамының ішінде бір қазақ жоқ деген бір ұмтылыспен кезінде алғашқы қадамды бастап, даланың талап тілегі, шөлдің қысымы бәріне шыдаған екенсіз. Сол бір сәттерден есіңізде қалған бір оқиға болды ма? Сізді азамат ретінде шыңдаған, бәлкім ішкі ерік-жігер күшін жаныған. Бірде менің қасымда жолдасым болды, Володя Крохмаль деген. Орыс жігіті, енді әкесі неміс болу керек, Крохмаль деген қарағанда. Біз екеуміз жақсы дос болдық. Бізді баратын уақыттарда өте қатаң тексереді. Психологиялық тұрғыда тексереді. Біз кеңес үкіметінің құрама командасымыз. Бізді жаңа кеңес үкіметінің бапкерлері тексереді. Сонда екеуден бөлет, сонда менің қасыма сол жігітті берді, екеуміз бірдейміз деп. Екеуміз доспыз. Сол бір күні суымыз таусылып, аралдың астынан табанынан өтетін уақыттарда келе жатып, барлық суымыз бітті, енді тек қана бір-бір құтымыз қалған. Сосын мен жаңа құтыны қайта-қайта оғанда беремін, екеуміз шығып келе жатырмыз. Сонымен ақыр аяғында бір жерден құдық қазатын болды, өйткені өлетін болдық. Құдық қаздық, 3 метрдей. Құдықтан шыға алмаймыз, шыққымыз деймін, өйткені құдықтың салқында ғана. Оған суға жете алмады ақыр аяғында. Енді өлетінімізді білдік. Сол уақытта мен ана жігітке ренжимін де, оның құтысы бар ғой соңғы. Ол маған неге бермейді деп. Ол бермейді. Сұрап та көрдім. Володя, кел, анадан ішіп жүрейік десем, жоқ дос деп. Сонымен ақыр аяғында біз шошқа бас деген жерге келдік, енді жүріп келе жатып құлаймыз. Спортшылар бір жыл дайындалған. Өйткені су бітті, көзіміз қарауытып дегендей. Әл кетіп, сөйтіп жаңағы құлап тұрып жүрсем, мені бір қолмен ұстап алып су беріп жатыр. Мен айтады, сен ренжіме дейді, мен жаңағы су бер деген уақытта берген жоқ, біз әлі ондай өлетін деңгейге жеткен жоқ, біз енді ғана бұдан артық қаштамаған уақытта ғана мен саған су берем деп күледі де жаңағы екеуміз. Сөйтіп жаңағы орыс пен қазақ екеуміз жаңағы сол жерде суды бөліп іштік. Сөйттік те сосын сол жерде қоштасу хатын жазды, өлетінімізді білдік, бірімізбен біріміз қоштасты да жаттық сол жерде. Бәріне дайын болдыңыз? Бәріне дайын болып, бірақ Алла жаңбыр жіберді. Өйткені біз аралдан 150 шақырым жердеміз, енді аралдан бәрібір бу шығады ғой. Сонымен сол жаңбыр бізді сақтап қалды. Кейіннен бір жарым жылдан кейін сол хатты маған біреу жіберді. Тауып алып. Демек біздің сүйегімізді бір жарым жылдан кейін тауып алады екен. Иә, жалпы мынау жаратқанның жарығы, берген жарығы сөнбей, кейде ғұмырдың да түгесілмейтінінің бір айқын көрсеткіш іспеттесе, өзіңіз жаратқанға қаншалықты сенесіз, мінәжат етіп жүресіз іштей? Менің әйелім 15-20 жыл болды. Намазға жығылған. Менің екінші қызым, ортаншы қызым намаз оқиды баяғыдан. Менің жаңағы шетелде оқитын қызым 18 жасынан бастап намаз оқиды. Бірақ жаңағыдай әртүрлі жаңағы не дейміз, қара жамылып анандай мынандай киінбейді, кәдімгі қарапайым түрде жүріп, өздерінің оразаларын ұстайды, үйде бір бөтелке сырада тұрғызбайды, болмайды деп. Сондықтан мен де өзі Құдайдың өзі алып келеді дейді ғой. Мүмкін өзі алып келетін шығар, әйтпесе мен де сол бағытқа барғым да келеді, көргім де келеді. Бірақ екіншіден мен енді қазір біз зейнетке шықтық қой, мен Құранмен өзім танысқым келеді, Құранды жақсылап өзім оқығым келеді, Құран ішіне өзім енгім келеді. Бұл менің қазіргі алдыма қойып отырған бір мақсатым, өйткені қолым сәл пәл бостау және жолда жүргенде алып жүріп. Біздің қазақ үшін отбасы ең ұлы құндылық. Көздің қарашығындай қорғай білген, отбасы үшін көп бақытын тәрк еткен қазақтың әйелдері болған. Әйткенмен сол құндылыққа бүгін сіз ат түсіп үлгергені жасырын емес, ажырасу дейтін мәселе қоғамда белең алып тұр. Бұл ненің салдары сіздіңше? Бұл қутыршылық. Көп айқайдың бәрі сол ақшадан, жалақыдан, жетіспеушіліктен сондағы. Соған сол сынаққа төзе алмайды жастар. Біреу бірдемен талап ететін шығар, біреу сен қолыңнан келмейді дейтін шығар, көзіне шықпайтын шығар. Әпсәтте бола қалса дейді. Біреулер бай болғысы келетін шығар, біреулер байлықтың жолын білмейтін шығар. Менің ойымша осы мәселе айқай ұрыс керістің бір негізгі мәселесі сияқты болып кетті. Менің ойымша. Бұл да жаңағы не дейді бір сынақтың алдын ала болмағаны, бірінің мінезін жоқ толық түсінбегеннен дәлелі шығар. Қазір бүкіл дүниежүзі бойынша құндылықтың ауысу заманы басталды. Баяғыдай қазіргі біздің балаларымыз менде жақсы үй болса екен, жақсы жұмыс, жақсы машина болса екен демейді. Неге? Ана жақтан жақсы жұмыс табылса, ертең мысалы Алматыдағы, ертең ол Атырауға кетеді. Егер ол жерде мысалы Алматыда сен 100 мың алып тұрсың, Атырауда саған 500 мыңдық бір мұнай компаниясы кетеді. Ол кетеді. Ертең Америкадан бір жұмыс таптың, ол кетеді. Тәрк етеді барлығын. Қазір мысалы керек десеңіздер, ақшада жинамайды жастар. Өйткені ақша ертең девальвация болады, үйтет-бүйтет кетеді ғой. Қазір бір үлкен зат алып, өмірлік бір нәрсені алудың орнына шетелге барып демалып қайтқысы келеді. Байқайсыз ба, құндылық өзгеріп келе жатыр.
Бұл енді қалай ойлайсыз, жаһандық сананың бұл жаһандықтан жаһандық үдерістің осы біз белең алып бара жатқан. Мен бұны жаман демеймін. Мен осыны шындығында іштей қолдайтын адамның біреуімін. Осындай өмірдің жылдам өтіп жатқан уақытта бәрін көріп, бәрін біліп қалу, бір жерге байланып қалу мені жек көремін. Жаңа өзім сәлпелде осы саяхатшымын ғой. Бір жерде тұру. Мен әлі үй салған жоқпын, әлі күнге дейін үй салуға шамам да жоқ, ақшам да жоқ. Сондықтан біз кәдімгі бес қабат үйдің баяғы кеңес үкіметінен қалған, соның бірінші қабаты қазақтарға бірінші қабат бұйрық дейді ғой. Сол бірінші қабатында тұрып жатырмын. Мен қызықпаймын. Дүниеге қызықпайсыз. Үйге де, дүниеге де. Менің ойымша біздің үйдегі бүкіл жаңа не дейміз, жиһаздар, бүкіл жиһаздар. Басқа бір үйдегі бір төсектен бағасы төмен шығар. Себебі біздің өзіміздің отбасымыз ондай емес, ана қызықпайтын алтын күміске, жиһазға, жақсы үйге қызықпаймыз. Бірақ біз қолымызға ақша түссе болып, біз қыдырамыз. Біз өмір көргіміз келеді, ел көргіміз, жиһан кезімізде. Менің әйелім иә географ, география ғылымдарының докторы, профессор, ол да жақсы көреді. Сыртқа шыққанды мен де жақсы көремін. Кей уақыттарда бізде жағдай болады, осындай бір жағдай болды. Үшеуміз де кетіп қалдық бір мезгілде. Мен Бельгияға кетіп қалдым. Әйелім географтардың дүниежүзілік бір съезіне Венаға кетіп қалды, Австрияға. Қызым марафонға кетті ма, жоқ әлде суға жүзуге кетті ме, ол басқа жаққа кетіп қалды. Үйде үшеуміз тұрған үйде ешкім қалған жоқ. Біз осындай адамдармыз да. Сондықтан жаңағы өзгеріс жаһанды. Маған сәлпелде болса ұнайды. Жаратқанның өзінің қағидаттарына сүйенсек те, ана дүниеге ешкім бақыр тиынды алып кете алмайды ғой. Иә, жалпы кейде сол бақыр тиын үшін, баспана үшін бәрін тәрк етіп жүрген адамдар ойланса, шын мәнінде жаңағы жер көру, ел көру дейтін мұраттар, иә, ең ұлы бір мерейлі сәттер ғой, иә, өмірдің аз ғана. Әсіресе анау жас балдар 10-15-ке, 10-нан асқан уақыттарда. Оған дейін мен алып шыққанды онша жақсы көрмеймін, өйткені көп нәрсені білмей түсінбейді ғой. Жас баланы мынау дүние жүзінде басқа елдер бар, басқа қызықтар, басқа тарих, басқа мәдениет бар екенін көрсеткен өте жақсы. Мен мысалы қызым 8-ші сыныпта жүргенде ме қолына қағаз бердім, айт, нені көргім келеді дедім. Әлі есімде жазғаны, бірінші Пизан мұнарасын деді Италиядағы. Содан кейін екінші Эйфел, одан кейін ұлы Қытай қорғаны, пирамида, тағы басқаны жазды. Қазір 20-ға толған қызым олардың бәрін көрді. Бәрін көрді. Жиырма жасында. Иә. Ол аналардың бәрін көріп үлгірді жаңа ең бір қызықты кезеңде. Мен 10 жасым 60-қа келгенде көріп жүрмін. Ал ол болса жас 20-ға жетпей көрді. 18-ге де жетпей соның көбісін жартысын көріп қойды. Жалпы байқап отырсам, сізбен сұхбат барысында сіз мынау жаңашылдыққа, елде болып жатқан қандай да бір өзгерістерге оң көзқараспен қарайсыз. Және де тіпті жаһандану үдерісінен тыс қала алмайтынымызды анық мойындап, және оның игі бір тұстарын өзіңіз саралап пайдалы етуге болады деген пікірде жүретінсіз. Иә, былай да мынау ұлтшылдарды көбісі бұрынғы жаңағы тарихты айта беретін, домбыра ұстап, жаңағы күй тартып зарлай беретін адамдар сияқты көрді. Әсіресе орыс тілді қазақтар. Ұлтшылдардың бәрі бұлар жаңашылдар шындығында. Мысалы менің жаңағы жолдастарым, айдостарым, Расул Жұмалы 6-7 тіл біледі. Және білгенде оны кәдімгідей түп тұқиянына шейін біледі, сөйлегенде түбін түсіреді. Ағылшын тілінде ме, араб тілінде ме, барлық жерде. Сөздік қоры, әдебиетін, мәдениетін бәріне. Жан жақты жаңағы айдостарымдардың бәрі. Мынау ұлтшылдар жаңағылардың бәрінің 3-4 кітабы бар жазған кем дегенде. Мен таңғаламын да, ұлтшылдар бұлар әр уақыттарда ол басына бөрік киіп, қолына домбыра алып жүретіндер емес. Қазір оны ұмыту керек. Ұлтшылдар бұл басқа елден, басқа цивилизация, басқа жаңағы өркениеттерден қалып қоймаймыз. Біз олардан артық болмасақ кем болмаймыз деген адамдар. Солар ұлтшылды. Өзіңіз мынау сырға жиі келіп тұратыныңызды байқадық. Осы әр келген сайын осы аймағымыздың өсіп өнген, айшықтанған келбетіне қарап сүйініп жүретін боларсыз осы президент ретінде. Қандай ой айтасыз? Арнайы мен араладым, осы риза болдым, өйткені қазақтың ұлы жазушыларының үшеуінің отырғаны, жаңағы біздің Нартайдың, Асқар Тоқмағамбетті, солардың бәрінің бейнелерінің бар екеніне риза болдым. Алғаш рет Қобыланды батырдың ескерткішіне риза болдым. Себебі бізде мынандай бір ақымақтық бар. Егер Исатай мен Махамбет болса, ол Атырауда не Ақтауда тұру керек, сол артық. Қабанбай, Бөгенбай болса, олар жаңағы Шығыс Қазақстанда тұру керек деген сияқты. Олар жершілдік. Барлық жерде тұру керек. Себебі олар бүкіл қазақтың ортақ құндылығы. Сол уақытта мына Қобыланды батыр неге Қызылордада тұр дейді біреу. Мен айтамын, Қобыланды мен бәріміз оқып өстік қой, қазаққа ортақ қой. Ол жақ айтады, ол енді Қостанай ма, Ақтөбе ма, сол жақтыкі ғой дейді. Мен айтамын, сол жақтыкі шығар туған жері. Әйтпесе сол жақта жүрген шығар, бірақ ол бүкіл қазақтың несі. Сондықтан мен ойлаймын да, неге Павлодарда Исатай Махамбеттің ескерткіші тұрмайды,
ал Ақтауда, Атырауда неліктен жаңағы Қабанбай Бөгенбайлар тұрмайды. Райымбектер тұрмайды. Сондықтан Қызылорданың сол Қобыланды қойғанының өзіне мен талай адамдарға ой салдым ау деймін осы әңгімемен. Жігіттер біріктіретін болсақ, біздің ортақ тұлғаларымызды әркім өзінің несіне қойсын қалаларына. Ойбай ол кіші жүздікі ғой, әйтпесе ол батыстікі ғой деген сөз болмасын. Қазақты да біріктіру керек. Бұл да біз алдымызда үлкен бір мақсат. Соңғы сауал отбасыңызға қатысты қойсам, енді сіз өзіңіз осылай елдің адамы болып, дала қазағы болып, саясаткер болып, емен жарқын күн кешу үшін сіздің үйдегі жарыңыздың да сізге деген түсінушілігі, құрметі, көзқарасы, бәлкім ортақ мүдде деген дүниелер ықпал етуі әбден ғажап, иә? Былтырдан келгенде сіздің жарыңыз қаншалықты сіздің ұстанымдарыңызбен етене күн кешеді, қаншалықты ол да мемлекетшілдік көзқарасты сізбен бірге ұстанады дегендей бір сауал туындайды. Оның ұлтшылдығы менен асып кеткен. Бірақ кезінде ол қазақ тілін онша жақсы білмейтін тұғын. Батыстың қызы болғаннан кейін барып, орысшала өскен. Оралдың қызы. Иә, Оралдың қызы болғаннан кейін барып. Бірақ кейіннен қазақ тілін меңгергені соншама қазақша кітаптар жазады. Кез келген жерде қазақ тілін қорғап айқайласады. Мен ұялыңқыраймын, мен көп нетпеймін. Ол батыстың қыздары батырлау болады ғой, ол жағынан енді менен асып кеткен. Екіншіден ол маған сыншылау. Сен неге мына жерде қаттырақ айтпадың, мынау не былжыратып дұрыс айтпай, нақты айтпайсың деген сияқты сөзді мен көбінесе сол өзімнің жолдасымнан естимін. Ол сізден бұдан да артқан қайраткерлікті білдіреді, иә? Ол түсініп отыр. Сол іс-әрекетіме мен не байлық жинай алмаймын, не үйге ешқандай пайдам жоқ. Сол не арқылы мен мысалы 15 жыл жұмыс жүрдім. Бірақ соны біле отырып, сондай алдыма жаңағы үлкен-үлкен асулар қояды кейде. Жаңағы ренішін айтады. Сізге мотивация беріп отырады. Мотивация беріп отырады. Мен кей уақыттарда содан қорғанудан шаршаймын үкіметтен. Тамаша. Сондықтан оның жағынан ол кісі енді менімен не дейді жаңағы бізбенен қатарлас. Бірақ енді әрине ол өзінің ғылыми жұмысына көбірек көңіл бөледі. Мен оны көбірек ондай нәрсеге араластырғым келмейді. Себебі әйелдің жұмысы болу керек. Менің жұмысым басқа болу керек. Олай болса, дос аға, бүгінгі емен жарқын әңгімең үшін сізге алғыс айтамыз. Шын мәнінде бір риясыз әңгіме болды деп ойлаймын. Әрқашанда осы ұлтқа қызмет етіп жүрген ғұмырыңызға сізге жаратқан абырой берсін, еңсеңіз тік болсын, мүддеңіз, мақсат мұраттарыңызға қашан жете бергейсіз. Рахмет. Аман болыңыз.